біз физика пәнінің, яғни корпускалық толқындық дуализм және атомдық физика тақырыбына қатысты дәрісімізді әрі қарай жалғастырамыз. Осының алдыңғы бөлігінде біз жалпы Томсон моделі, яғни Томсонның үлгісі және резервуар тәжірибесін қарастырып кеткенбіз. Біз тақырыбымызды әрі қарай жалғастырамыз. Қайтадан есімізге түсіріп айта кетейік, резервуардың тәжірибесі атом ядролық моделі деп. Жалпы резервуар атомының құрылысы осы альфа бөлшектерді пайдаланып тәжірибе жасап зерттеген болатын. Яғни шыққан металл пластинадан қалыңдығы шамамен 1 микрометр болатын алтын фольгадан өткен альфа бөлшектердің қозғалыс бағыттарын өзгерісін бақылаған. Және де альфа бөлшектердің фольгадан өткенде шашырауының себебі оларға атомның құрамындағы зарядтардың әсер етуінен деген қорытынды шығарған болатын. Осы одан электрон соқтығысқанда оның бағыты өзгере қоймайды. Өйткені альфа бөлшектің массасы электронның массасынан өте ауыр, ал альфа бөлшектер атом зарядталған бөлшектерін соқтығысқанда олардың бағыты едәуірге өзгеріп отырады деген болатын. Яғни мұны осыған байланысты альфа бөлшектің сөйтіп пластинадан таралуы кезінде жалпы альфа бөлшектер секундына 10,000 және 20,000 километр жылдамдықпен таралып отырады екен. Яғни радиоактивтік сәулелену кезінде альфа бөлшектің зерттеп барысында осында анықтаған болады. Яғни резерфорд 1906 жылы альфа бөлшектер түзу сызықты траекториядан 2 градус шамасында ауытқитын және атом ішінде өте үлкен электр өрісін бар екендігін көрсеткен болатын. Қанша дегенмен, яғни жаңа айта кетейік, олар айналама. Яғни осыған байланысты біз айтайық, планеталық атомның болмау себептері, яғни электрондар үдеумен және тұйық тұрақтармен қозғалады екен. Зарядталған бөлшектер электромагниттік толқын шығару қажет. Сол себепті олар үлкен үдеумен қозғалады және энергиясында жылдамдығында жоғалтады екен. Осының нәтижесінде электрон ядроға құлайды екен. Жалпы атом және кванттың ұқсастығы неде, соны айта кетейік. Жалпы резерфордтың планеталық атомның бар екендігін дәлелдеу үшін Бор квант қасиеттерін жарықтың кванты фотоның терең маңызы жоқ деген ұсынысты айтқан болатын. Ол Планк тұрақтысының өлшемі жоқ екендігін көңіл аударды. Ол кезде си жүйесінде жылу көбейілген секунд болмаған еді. Бор Планк тұрақтысы кез келген процесте физикалық шама тұрақты нақты сан болу керек екендігін және ол өзгермеу қажет екендігін айтқан болатын. Және де квант алу барысында осындай ұсыныстарға сүйене отырып Бор электрон оң зарядталған ядроны айнала орбита бойымен қозғалатын және де мынандай шарт бойынша орындалатынын айтқан. Және сонымен біргенде мына шарт бойынша және сонымен бірге, яғни электрон кванталатындығын дәлелдеген болатынын мына суреттемеге байланысты айта кететін болсақ. Жалпы біз енді Бордың кванталы ережелеріне біз тоқталмас бұрын жалпы айта кетейік. Атом құрылысы туралы резерфорд моделінің елеулі кемшілігі болды. Себебі классикалық электродинамика тұрғысына қарағанда атомның ядролық моделі орнықты болмайтыны байқалды. Өйткені электрон ядроны айнала үдей қозғалғанда электромагниттік теория бойынша ол жарық толқындарын шығару керек те, оның энергиясы кемуге тиісті болу керек. Осыдан барып электрон мен ядроның арасына жақындай түседі деп айтқан болжам айтқан болатын. Жалпы осыған байланысты Планкқа сәйкес жарықтың сәулелену порциясы порциямен, яғни квантпен шығады және энергия тең болатын да формула түрінде десе дәлелдеп айтуымызға болады. Тұратын толқын энергиясының өзгерісі сондай абсолют қара денеде пайда болатын энергияға тең болады. Тұратын толқындардың сызықты гармоникалық осциллятор ретінде қарастыруға болады. Планкқа сәйкес барлық сызықты гармоникалық осцилляторда мынадай энергия болады. Мұндағы n деген бүтін сан соңғы шарты бойынша былай жазуға болады. Яғни энергияның жиілікке қатынасы n h-қа тең, яғни Планк тұрақтысының бүтін санға көбейтіндісі. Жалпы бордың сутегі ұқсас атомдардың теориясы деп айта кетейік. Жалпы резерфордтың өз зерттеулерінің нәтижесінде атомның ядролық, яғни планетарлық моделін жасады деп айтып кеткен болатын. Себебі теріс зарядты электрон ядраның төңірегінде электрондар қабықшасын түсіп, яғни күн жүйесінің планеталық сияқты үздіксіз орбита бойымен айналмалы қозғалыста болады. Сонда оң зарядталған ядроның заряды да өлшемі де 10^-15 дәрежесі метрге, ал массасы шамамен атомның массасына тең болады екен. Электрон ядродан 10^-10 дәрежесінде метр шамасында арақашықтан айналып жүреді. Олай болса ядро атомына 10^-5
дәрежесінде еседе кіші екен деген көреміз. Бұдан мысалына суретте қаратайса, бұдан атом центрінде 10 зарядталған ядрасы бар, бірақ оны айнала қозғалып жүретін электрондардың күрделі жүйе болып табылады екен. Мысалы, мында сутегінің несі қарастырылады деп айтып кетуімізге болады. Бұнда осыған байланысты. Бұнда электрон, ядрон айнала дөңгілік орбита бойымен қозғалады. Оған ядра жағынан кулондық тартылу күші әсер етті. Мен кулондық күші әсер етті. Электронның толық энергиясы табу керек, және оның импульс моменті дискретті түрде өзгеретінін ескертуіміз керек. Яғни сондай жағдайда ол мына түрге жазылады. Яғни импульс моменті МВР, яғни бұл жаңағы бізде кулон күшін есептеп зерттекелі қорытып шығарған кезде шығатын формула. Жалпы толық энергия дегеніміз электронның механикалық энергиясы, ол электронның кинетикалық және потенциалық энергиясын қосындысынан тұрады. Жалпы электронның потенциалық энергиясы кулонды өрісте мына формула бойынша сипатталып жазылады. Так. Жазылатын болады. Жалпы біздің осы бөлігінде қарастырғанымыз, қарастырып кеттік борттың сутегі ұқсас атомдарының теориясын, келесі бөлігінде ары қарай жалғастырамыз.